Қордайдағы жанжал кезінде зардап шеккен Тілеген Құдашбаевқа Алматыдағы ауруханада операция жасалды. Ақсақалдың және осында емделіп жатқан өзге де науқастарының жағдайын білу үшін денсаулық сақтау вице-министрі Қамалжан Надыров та арнайы барды. Мұнда барлығы 5 адам ем қабылдауда. Олардың екеуі жан сақтау бөлімде, дейді дәрігерлер. Бұл оқиғаға байланысты 178 адам медициналық көмекке жүгінген. Қазіргі уақытта 25 науқас Алматы клиникаларында ем қабылдауда. Сонымен қатар 11 адам Қордай ауданының орталық ауруханасында жатыр. Олардың біреуі жансақтау бөлімінде. Жалпы Қордай ауданынан 20 азамат санавиациямен Алматыға жеткізілген. Бұдан бөлек тағы да 3 науқас тікұшақ арқылы жеткізілді.